Қазақстандық өндірушілер шикізаттарын шетелге экспорттық кредиттік агенттік арқылы сатуға мүмкіндік алады. Сенат тиісті заң жобасын бүгін екінші оқылымда мақұлдады. Экспорттық кредиттік агенттік сыртқы сауда операциялар кезінде төлем жасамау тәуекелінен сақтандыратын қорғаныс қызметін көрсетеді. Сондай-ақ ұйым сақтандырумен қатар мемлекеттік кепілдендіруді және сыйақы мүшелемелерін субсидиялау салымдар арқылы экспорттық сауданы қаржыландыру қаржы агенттігінің функцияларын жүзеге асырады.